енді қазірдің өзінде біз сол 90 мыңдай қазақ, 90 мыңнан астам қазақтың аймақта өмір сүреді. Өзіңіз енді қандай шығармалар жазып, не алдыңыз? Мен сондай көп шығарма жазған жоқ, әйтеуір бір шағын-шағында бір 10 шақты кітап шығардым. Атын өмірі, аптары? Аптары «Ешкін байтпа» деген кітап. Сұхақ па не? Сұхақ болады ғой. «Отан ұлдары» деген қошырып кітап. Намық дейдің бір әңгімі. Бір ұрпақтың өмір баяны негізінде роман. Ғақ не? Сүн біле деген. Сүн біле? Осы жаңағы не Қытайдан Монғолияға? Сол Арбері көшкен, халықтың өмірін көшеткен. Сонысы мен көбінде аударма жасадым мұңғыл тілінен. Мұңғыл тілінен сол елді таңдаулы әңгімелерін аудардым. Бір жарым романын аудардым. Бір жарым подаштарын аудардым. Сонысы мұңғылда бір ерекше кітабы болады, үш кітабы. Бірі ол құпия шежіре деген мұна Шыңғысхан заманының өмірін көрсеткен. Ол кәдімі өзі әдебиет десең әдебиет, тарих десең тарих, мәдениет десең мәдениет, қай жағы болсын өзі сөйтіп көрсеткен. Өте бір қабілетті адам жазған. Осыны аудардым қазақ тіліне. Осы құпия шежіренің менде бір көргенім бір еді, осы 10 шақты жыл бұрын ба? Онда Базылхан Бұхат деген кісінің аудармасын мен деп жазып қойған. Сол редакторы. Редактор ма? Иә, редакторы Базылхан Бұхат деген. Сіз сонда аударғансыз ғой. Иә, аударғанмын. Екі редактор болған. Қара сөз жағын Базылхан Бұхат қарап шыққандағы өлең сөзді алған Имашхан Байбатыров деген жігіт қарап шыққан. Бірақ сіз өлеңді де қара сөзді сіз аудардыңыз? Өлеңді де қара сөздерін мен аудардым. Жақсы екен, жақсы ол ішінде өлеңдерін де нелерін бәрін оқып шыққан. 15 жыл өткен, 16 жылға кетіп барады. Соның осы құпия шежіренің тарихын айтыңызшы. Тарихы қалай? Өзі құпия шежіре? Бұл құпия шежіре де монғолдар өзі білмеген. Бұны советтің бір ғалымы Бейжіңде оқып жүріп, сол осындай бір жасырын кітаптар дегеннің арасынан біреу арқылы осы кітап тапқан. Ол кітап тапқан уақыты 1908 жыл шығарып өтпесін. Сол жасырын кітап дегеніңіз мынау ешкімге оқытпайтын кітаптар деген сөз бе? Кім біледі енді ол қалай сөз екен, құпия сақтайтын сөз сияқты ғой. Жоқ, жаңағы жасырын сақталған кітаптардың арасынан дедіңіз ғой. Сонда оқуға болмайтын кітаптар ғой. Сонда албатен бұл маған десе ғой енді. Ол өзі де онымен ол басқа біреу арқылы осындай кітаптар деген алдырмай оқыған болып отырмыз. Бірақ сонда оның нұсқасы табылған нұсқасының үш варианты болған екен дейді кейін анықтағанда. Үшеуі де Қытай әрпімен мұңғыл тілінде жазылған. Қытай әрпімен жазылған. Әрпі Қытай тілі мұңғыл. Бірақ мынаның аты тегінде өзі қытайша мұңғылша тегінде жазылған деп қойған аты Иван мемлекетінің жасырын тарихы деген аты бар. Соның астына қытайлар жазған сияқты дейді мұңғылдың жасырын тарихы деген. Сол өзде сол мұңғылдың құпия тарихы деген атпенен дүниеге тарап, сонда 1908 жылдан бері. Сонда енді анау бірінші вариантындағы мұңғылша сөз қандай, сонда мұңғылша не дегенім ғой? Бірінші вариантындағы өзінің атауы, кәдімгі кітаптың атауы Иван мемлекетінің жасырын тарихы деген бар отыр. Соның мұңғылша не дейді дегенім ғой? Мұңғылша не дейді? Иван ұлсы нұштуху. Юан? Юан? Иә. Юан ұлсы деп атапты ғой, ол кезде Қытай Мытай бәрін қосылған атауы сияқты ғой, мұңғылдағы дәуірлеп тұрған кезінде. Бұлан қазір 1240 жылы жазылып кеткен деп біздің елде сөйтіп есептеп отыр. 1990 жылы соның 750 жылдығын Ұлан Батырда тойлап өтті. Кәдімгі мұны осы Абайдың тойы сияқты мұны ЮНЕСКО тарапынан. Қазақ тойы болды, мен соған қатыстым. Мен соған қой қатысқан деп тойы деп болды, бірақ
осында дүние жүзіне бір мәлім болып қазақтың даңқын шығаратын бір ұл тумағанына сол кезде мен өте қынжылып ішімнен наразы болған едім. Мен соны міне бүгін орындалып отырған едім ерекше қуаныш. Осы күні Абайды білмейсіз ғой сол? Мен осы екі тойдың да куәгері болдым. Жоқ, Абайды білмейсіз ғой сол? Жоқ, Абайды білгенмін, сол анау жаңағы құпия шежірені, жаңағы монғолша сөзі қандай еді, соны тағы айтып беріңізші. Мен түсінбейатырмын. Монғолша енді қазіргі осы күні атауы монғолий мұз топчо деген. Монғолий мұз топчо. Бірінші анау жаңағы несінде оригиналындағы ол әуелгі. Әуелгі тегінде оригиналындағы аты Иван Усин Мус Туху. Балты Мус деген жасыр деген сөз бар. Иван мемлекетінің жасырын тарихы деген болды. Иван Мус? Иван Усин Мус Туху. Туху? Иван деген мемлекетінің аты, Мус деген жасырын, Туху деген тарих. Иван мемлекетінің жасырын тарихы деген болды. Құпия шежірені аударғанда өзіңіз қалай не алдыңыз? Өзіңіз қалай бағалайсыз жаңа мынау монғол деген өзі қазақпенен бүкіл түркілердің халықтарының бәрі бір секілді болып кетеді ме сонда монғол деген өзі жеке халық емес қой деймін да әуел баста сол шежіренің енді ішінде оның бәрі түгелі көрсетіліп тұрған нәрсе ғой ол кезде баяғы бір шағын тайпалар болған сияқты ғой монғол да бір шағын тайпа керей де бір шағын бәрібір уақта бір шағын найман да бір шағын қоңырақ деген де бар оның үстіне еркек деген негізі бар татар деген негізі бар бәрі де соның ішінде өзі бұл бәрінің тарихы болып отыр ғой баяғы аты монғол деген сөз болмаса осы бәріміздің тарихымыз сонда әуелгі түпнұсқада монғол деген сөз жоқ юан деген сөз тұр ғой солай ма иә юан деген ол тегінде сол кезде монғолдың ұлы держава болған кездегі монғол елінің аты сөйтіп аталған сияқты ғой юан қытайға қарайтын болса қазір қазақстанда сол қытайда қарайды осы Қазақстанды қарайды осы сол кезде осы сол тураның үсті болып қарап тұрған сияқты бүкіл енді жаңағы шыңғысхан қаратқан жердің бәрі қарайды ғой енді шыңғысхан жердің бәрі қарайды мына кітаптың сөзін біздің аударып жүрген сөзімізді бұрынғы тілінен жаңа тілге аударған сөзімді мұны дәмдісүрін деген монғолдың бір ұлы жазушысы аударған біз соны мына қазақ тілінде аударып жүрміз сонда әуелгі тілі осы түркі тілдеріне жақын емес пе екен әуелгі тілі түрік тіліне недәуір жақын дір етпеуге болады жақын дір етпеп болатын жағдайлары бар өзіңіз көрдіңіз ба көрдім кейбіреулерін бір жарым кітабын қарадым бірақ мен соны өте былай шұғылданып қараған жоқ бірақ жақындайды деуге болады жақындайды деуге болады болады емес тіпті монғолдар білмейтін біз білетін олардың ішінде сөздер болып отыр ғой мысалы төбет деген сөз бар монғолдар оны білмейді ал біз болғанда төбет деген қазақтың екінің бірі біледі емес пе мысалы сол сияқты олар ондай сөзге шешім беретін болып отыр емес ал бірақ соны мынаның енді бір қызығы ғалымдардың зерттеуі болғанда міне батыс мұғыл жағынан шыққан деп есептеп батыс мұғыл жағы дегеніміз осы міне осы қазақстан қазақстан жағы біздің байып өлмей жағы мұғылдан шықса да осы мұғылдың тілінде шыққан деп есептеп өйткені сөз сапта олар сөздің бәрі осындай болып отыр сосын мынау соның ішінде бір қазақы күйме деген сөздерді өлеңдерінен бір көріп қалған бір өзіңіз аудардыңыз ғой сонда қазақ күйме деген не сөз ол сол кезде қазақ деген сөз бар ма сол кезде сол кезде қазақы күйме ма және мәселе арба ма әйтеуір қайтеуде қазақ деген сөз бар қазақ арба деген қазақ арба деген қазақ арба деген сондықтан біз ойлаймыз енді қазақ деген сөз сол кезде өйткені қазақты ол кезде керей найманы өзі шығып кеткен болып отыр ғой бүйтіп жеке жеке ел тайпа болып топтасып сонда қазақ деген сөзіңіз арық ұзақта жатыр екен деп біз сөйтіп айтамыз ол қайда ол 12-ші бұл енді қай жылы жазылды 1240 жылы бітті деп отыр бұл кітап жазылып біткен екен сонда біз қазақ деген бертінде мынау 15-ші ғасырда пайда болды деп жүрміз мәселен қазақ деген атау мен соныңыз біздің мынандай кітапты білмейтін кісінің жазған сөзі ол мынандай кітапты білмейтін әшейін өзі ойлап қана өстіп
бір өз ойынан сәулегей болған кісінің сөзі ғой деп ойлаймын. Әсіп десе қай оныңдай кітаптың өзінде жазықпай қалып оны кім таласа да, даусыз нәрсе онда. Ол енді жаңа құпия шежіре Бейжіннен табылды ғой, жаңа Пекиннен. Сол Бейжін қаласынан табылған. Сол 720 жылдығын белгілегенде бір кісі қалай ғалым барып натура сөз сөйледі, жиналысында мен отырдым ғой. Сонда әр кісі біреу тарих жағынан, біреу тіл жағынан, біреу мәдениет жағынан, біреу әдебиет жағынан сияқты талай адам жеке жеке жиналыс болып өтті. Жеке-жеке сол конференция болды. Сонда осы назариядан барды ғой деп бір конференция айтып жатыр. Мынаның ішінде көптеген сөз жоқ.